Заман тез өзгеріп келеді. Кеше ғана нағыз өнер тек мынадай болады десек. Енді бүгін мынауда. Мынауда. Сенсеңіз тіпті мынауда өнер. Біз ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүрмей, мәселеге тереңдей бойлап, заманауи өнердегі құбылыстардың пайда болу себебін анықтап қана қоймай, кейінгі жылдардағы ең қызықты арт тәжірибелерді қайталап көрмекші болдық. Мысалы, баспалау машинасымен сурет салу, ойын құрылғысының аудио чипін қолданып, музыка жазу, қоқыстан мүсін құрастырып шығару. Осы айтылғандардың көбі Қазақстан үшін әлі расында жаңа нәрсе. Дегенмен біздің талантты жастар әлемдік трендтерді тез әгіліп әкетеді. Мұны дәлелдеу үшін кез келген арт тәжірибеден тартынбайтын алматылық суретші Джохар Юнусов жарық пен көлеңкенің көмегімен кескін шығарып, жаңа өнерде өзін сынап көрмек. Шығармашылық жобаның негізіне сәукеле киген қыз портретін алдық. Которая называется «Девушка сәукеле». На самом деле это картина. Қазір бұл туынды осы жерде тұр. Авторы біздің отандасымыз суретші Ағымсалы Дүзелханов. Дүзелханов. Бұл сурет нәзіктік пен әсемдіктің эталоны. Нежности, ее взгляд. Қыздың көзі тұңғиық сырға толы. Сәлем, мен келдім. Ішке кіре бер. Жақсы. Жобаға қажет материалдарды әзірлеуге шамамен 3 сағат кетті. Жұмысты сағат 12-де бастап, кірісіп кеттік. Көмекке Дәурен деген досымды шақырдым. Міне, мынау Ағымсалы Дүзелхановтың «Сәукеле киген қыз» деген туындысы. Девушка сәукеле. Таңертең Джохар досым хабарласты. Жаңа жобасына қатысуға шақырды. Идеясы өте қызық. Өзі өте талантты жігіт. Қысқасы, таңертең кел деп хабарласты да, мен бірден келсе кеттім. Тездетіп келіп, жұмысқа кірісіп кеттім. Қара. Қазір дұрыстап суретке түсіремін. Түп нұсқаға қарап, суреттің ақ-қара түсті нұсқасын көшіріп алдым. Қай жерін жапсырып, қай жерін қиятынымды белгілеген жоқпын. Мен үшін ең бастысы, ақырғы нұсқаның қандай болатынын айқын елестеу. Яғни көлеңкенің қай жерге түсетінін нобайлау. Бастысы сол. Қалғаны, қалай қиямын, неден қиямын, оны жұмыс барысында шеше жатармын. Сақтап қойдым. Енді жарықты қосамызда, мына контурларға қарап жасаймыз. Әзірше жарықты өшіріп қойсаң да болады. Жарайды. Джохар өте ерекше тұлға. Оның өнері басқаларға мүлде ұқсамайды. Бұл жай сурет салу. Басқа да секілді өнер емес. Мысалы, Инстаграмдағы туындыларын бәріміз көрдік. Әл-Фарабиді қалай кескін дегені, Абайды сумен салғаны өте қызық. Идеялар аяқ астынан келеді. Видеодан бір бойжеткеннің сумен сурет салып жатқанын көрдім де, маған неге ол сумен үлкен портрет салмасқа деген ой келді. Бірде жаңбырдан кейін көшеде келе жатқам, асфальттардың беті су, жапырақ жапқан. Күзгі сап-сары жапырақтардың түсі ерекше қанық екен. Бірден осыдан бірдеңе жасауға болады ғой деген ой келді. Негізі, идеяларымның бәрі кенеттен. Бірдеңені байқап, ойша елестетіп, бұдан не шығады деген кездерді пайда болады.
Ал енді жарықты қосу керек. Жақсы, қазір қосам. Бізде өнер заманауи болып келе жатыр. Біз өнерде көбінесе қазіргі компьютерлік әдістерді қолданып жатырмыз. Біз өзіміздің өнерімізді ерекше деп есептейміз, себебі біздің өнеріміздің тарихы ерекше. Өнерде өзіміздің ұлттық нақыштарымызды қолданамыз, тарихымызды қолданамыз. Бар, я сурет өнері қазір шын менде жастардың арқасында дамып жатыр. Өткені жастар жаңа жағынан қарайды. Оларға олар жаңалық ашады. Пикассо атақтыларын ғана. Біздікін білмеймін. Бұл да өнердің бір түрі ғой. Ана қазақтың оюы. Мінекей, біздің ұлттық нақышта жасалған нәрсе. Ал көріп отырсыздар, жандай ой өрнекпен андай қазақилық несі бар. Қазақылықтың несі бар, сондай нәрсе? Вот фигуры же стоят. Мына тұрған мүсіндер ғой. Мынау әйелдің мүсіні египеттік бірдеңеге ұқсайды. Вроде бы. Возможно, это мүмкін қазақстандық дәстүрлердің модернизациясы шығар. Қазақстандық традиций. Я негізі қажетсіз осындай қалдықтардан осындай творческий монументтер жасап жататын шетелдерде де көп. Сонда мен атақты нетіп атады. Кішігірім ғана, бірақ та сөйтіп көшенің сәнін келтіріп тұрады. Необычный көрінеді өзі. Әрине, біздің қаламызға осында арт объекттер керек. Біздің Алматы, біздің еліміздің мәдени орталығы. Сол үшін керек. Көбейе берсін осында арт объекттер. Заманауи өнерді неліктен әркім әртүрлі қабылдайды. Сірә оны түсіне қоймағандықтан да шығар. Бір қызығы, классикалық өнерді де көбіміз онша түсіне қоймайтын секілдіміз. Әлбетте, ол көзге үйреншікті тартымды болып көрінуі мүмкін. Кейде олай болмауы да мүмкін. Онда бейнеленген адамдар мен заттардың сұлбасын бірден ажыратып танимыз. Алайда автордың түпкі ойын түсінбеуіміз мүмкін. Мысалы, мынау таба, май шабақ, теңіз ұлуы мен шылым шегетін түтікше бейнеленген натюрморт. 17-ші ғасырда өмір сүрген голландиялық суретші Питер Кластың әйгілі туындысы. Натюрморт шебер салынған, сондықтан біз ешкімнің көмегінсіз ақ онда ненің бейнеленгенін түсінеміз. Бірақ бұл туынды не жайында, оны білеміз бе? Әлдекімнің қалай тамақтанып, нені жегені туралы ма? Олай емес ау. Шындығында бұл суретте визуалды құпия код жасырынған. Балық Иса пайғамбардың символы, шарап құйылған бокал Иса Мәсіхтің қаны. Теңіз ұлуы бұл жерде Құдайдың алдында ақтарылып ашылған адамның жаны. Демек, бұл натюрморт жан тазалығы, өмірдің өткінші екендігі жайында. Егер біз сол дәуірге тән символдарды білмесек, туындының мәнін түсінбеседік. Заманауи өнерде солай. Оны ұғу үшін, жете түсіну үшін, бәлкім ұнату да үшін автордың тілін түсіну қажет. Символдарды танып, аздап ойлану да қажет. Ертеректе өмір сүрген суретшілердің картиналары бізге қызықты хикаяттарды суреттеп, әсемдігімен там сандырған болса, 19-шы ғасырдың 60-шы жылдарынан импрессионизм дәуірінен бастап, суретшілер көрерменнің бейнені тамашалауға емес, ең алдымен ойлануға шақырады. Сонымен бірге қазір біз классикалық өнер деп жүргеніміздің бәрі кезінде заманауи, түсініксіз, оғаш көрінгенде ұмытпағанымыз жөн. Мәселен, Салихеддин Айтбаевтың кубизм үлгісінде салған даладағы дастархан басындағы түскі ар шығармасын алайық. Сол уақыттағы Қазақстан өнері үшін ол жаңа революцияшыл туынды саналған. Ал қазір біз ол шығарманы классика санаймыз. Сол себепті заманауи өнерді түсінбеу қалыпты нәрсе. Онда тұрған ештеңе жоқ. Одан да жаңа дүниелерге мән беріп қарап, мағынасына үңілуге тырысыңыз. Бәлкім ұнап та қалар. Жап-жарық. Жарық пен көлеңкенің үйлесімі кез келген өнерде зор маңызға ие. Себебі барлық нәрсенің бастауы сол. Ал енді не істейміз, білесің бе? Мына жарық көзін жақсылап, қозғалтып кетпейтіндей етіп бекіту керек.
Жарық пен көлеңкенің үйлесімі арқылы біз кеңістік пен кез келген объекттің пішінін сезінеміз. Жарық пен көлеңкенің үйлесімі өнердің барлық түрінде қолданылады. Кескіндемеде, суретте, мүсін өнерінде, киім мен интерьер дизайнында, кез келген салада. Меніңше, жарық пен көлеңкенің үйлесімі өте маңызды дүние. Бұл жерде қалай десем екен? Ұлқаны қалай қиятынымыз маңызды емес. Бастысы, көлеңкесі әдемі болып түссе болды. Егер кейбір жерлері эскиздегідей шықпай жатса, онда үстіне қиынды жапсыруға болады. Сосын ең бастысы, қыздың көзі, қасы, мұрны мен аузы анық шығу керек. Ал қалған жерлері дәл шықпай жатса, ештен етпейді. Көлеңкелер шамамен былай түссе болды. Бұл жобада мен оның көмекшісі болдым. Сырттай бақылап, үйрендім, өзімде бірдеңе салмақшы болдым. Бірақ өкінішке қарай, одан ештеңе шықпады. Ал, іске сәт. Кеттік. Получается, я нанес... Сонымен, мен көлеңкелердің нақты шекарасын белгілеп алдым да, ПВХ тақтайшаларын қойып көрдім. Сосын оларды қиып, жетпейтін жерлерін жамап жапсырдым. Артық жерлерін қиып алып тастадым. Болды, енді қабырғаға орнатамыз. Для данного портрета мы использовали. Мына портрет үшін біз ПВХ тақтайшаларын қолдандық. 3 мм-лік ең жұқасын. Әрине, сосын скальпель, кескіш пен арнайы желімді қолдандық. Компонентный клей. Мықты. Дұрыс жабысты ма? Өзің де көріп тұрсың ғой. Тамаша. Бұрын соңды көлеңкемен жұмыс істеп көрген емеспін. Әрине, біраз қиналдым. Бұл көп уақытты қажет етеді. Өте, өте ұзақ процесс. Сосын әр бөлшегін жеке-жеке қиюдың өзі қиын. Кейде кескін эскиздегідей шықпай жатты. Бірақ мұны түзеудің амалы бар. Кейде түзетуге келмейтін жобалар болады. Мысалы, сумен жұмыс істеген кезде қатеңді түзеу мүмкін емес. Ал мына жерде бір жерін қиыстырып, келтіріп, бір жерін жамап, бір жерін кесіп алып тастауға болады. Яғни ең күрделісі уақытты көп қажет ететін нәрселер. Басты міндет бет әлпетін, көзін, қасын, мұрны мен ернін 100% анық қылып шығару болады. О, болдық. Бітірдік ау. Ең қиыны мұрнын салу болды. Неге екенін білмеймін, бөлшектерін ең кішкентайы қызының мұрны. Арасындағы ең шағыны сол. Бірақ ол, мен оны тек екінші рет жасағанда ғана дұрыс шықты. Себебі, білмеймін, меніңше бөлшек неғұрлым кішкентай болса, соғұрлым күрделі. Мен оның бойынан ыждахаттылықты, өз ісіне мұқияттылық пен тиянақтылықты байқадым. Арасында оны әңгімеге тартып бірдеңелерді айтқанымда, ол менің не айтып жатқанды естімей жұмысын сапалы тиянақты етіп жалғастыра берді. Жобаға 9 сағат, үзілісті есепке алатын болсақ, 9,5 сағат уақыт кетті. Бұл жерде кеңістікті сезіне білу қажет. Әрине, бұл кезгелген суретшіге тән қасиет. Жарық көзіне дейінгі қашықтық неғұрлым алыс болса, көлеңкеде соғұрлым созыла түседі. Яғни, бұл жерде мен жарық көзін ескеріп, әр қарай кеңістікті көлеңкенің қалай түсетінін сезінемін.
самое главное особенность. Бұл жұмыстың басты ерекшелігі, портрет тек жарықты қосқан кезде ғана көрінеді. Демек, жарық түспесе, ештеңені көре алмайсың. Тек жапсырылған ПВХ тақтайшаларын ғана. Сондықтан бұл жерде басты шарт жарық пен көлеңкенің болуы. Кескіндеме өнеріндегі бұл заманауи бағыт көлеңке өнер деп аталады. Көлеңкенің көмегімен кескін салу ең алғаш кімнің ойына және қашан келген анық айту қиын. Дегенмен бұл өткінші деуге болатын өнер түрі қазір өте кең таралған. Дүние жүзінде осындай туынды жасап шығару үшін неше түрлі заттар мен материалдарды қолданатын ондаған суретші көлеңке өнерінің амбассадорлары бар. Айталық, Жапон суретшісі Куми Ямашито көлемді әріптер мен сандарды жақсы көреді. Десек те олармен шектелмейді. Диет Вигманның туындылары сымданшына шатасып жатқан сымдар мен пластик қалдықтарының түсініксіз үйінділеріне ұқсағанмен, жарық сәулесі түскен кезде керемет дүниелер пайда болады. Ал минималист Фред Йордакенске ерекше туындын жасап шығару үшін қарапайым сымның өзде жетіп жатыр. Көбіне мұндай туындылар монохромды келеді, бірақ арасында ерекше нұсқалар да бар. Мәселен, Әзербайжан суретшісі Рашат Алакбаров жарық пен көлеңкемен ғана шектелмей, түсті де қолданады. Нәтижесінде суретшінің Лондондағы Джепюри Гэллери көрмесіндегі Бакудың үстімен ұшу картинасы өте жоғары бағаға ие болды. Маған қаланың ортасында, далада осы стилде шағын архитектуралық пішін жасау жайлы ой келді. Оны металдан жасауға болады, жасанды жарықты да, кәдімгі табиғи күннің жарығында қолданса болады. Айталық, жылдың белгілі бір мезгіліне ойластырып, мысалы жазға қарай. Нақты бір айда, мысалы шілдеде орнатса болады. Ол кезде күн тас төбеге көтеріледі, сөйтіп бұл ескерткішті бір ай бойы тамашалауға болады. Меніңше адамдарға ұнауы тиіс. Бітті. Қарашы, бұл тіпті жоспардағыдан да әдем шықты. Жер айсың, керемет. Ал, енді қызықты көрсетейін бе? Мынаны қара. Әбден шаршадым, бірақ бұл жанға жайлы шаршау. Қызық, әбден қажисың, бірақ сонымен бірге бойыңды шаттық пен мақтаныш кернеп, денеңе жаңа қуат біткен сезінесің. Частичка гордости, конечно, то, что ты сделал. Мен өнерден алыс адаммын, ал өнер адамдарын жұмыс барысында көрген кезде шеберлігіне қайран қалам. Енді орталық стадионда қардан үлкен портрет жасап шығармақ ойымыз бар. Ол үшін әдейі Инстаграмда стористе шағын сауалнама өткіздім. Енді кімді бейнелейміз деп. Көбі Дінмұхамед Қонаевтың есімін атады. Сол кісінің портретін салғанымды қалайды. Желаю увидеть его портрет.